Армысыздар, құрметті көрермен, назарларыңызда. Футболдан Қазақстан Премьер Лигасы. Дәл қазір Қарағандыдағы Шахтер стадионында сіз бен біз астаналық Жеңіс және талдықорғандық Жетісу арасындағы Премьер Лиганың 23-ші тур ойынын тамашалайтын боламыз. Мырзаға қапталдан Станислав Лесев және Данияр Серікболов көмектесетін болады. Олай болса, матч басталды. Қос командаға да сәттілік серік болсын деп Жетісу командасы. Қазір өте керемет ойында есеп ашуға мүмкіндік болған еді, бірақ біз Георгий Панцулая бұл команданың бас бапкері Диамантис Вавалис екен, айта кетейік. Алаңға алғашқы минуттардан шыққан құрам осындай жеңіліске ұшыраған жеті ойынның ішінде. Қазір Жетісу жігіттері есеп ашуға керемет мүмкіндік бар. Алыстан бағытталған соққы, бірақ бұл жерде өте биік кетті. Серікжан Мужиков айбалағына берілген пас. Қазір алыстан соққы болады ма екен? Бұл жерде Дасильваның өзі үзіліп қалуға мәжбүр болдық. Көруіміз әбден мүмкін. Әбден мүмкін. Бауыржан Байтана да шығып қалар. Стандарт соққы. Қазір Альвес да Сильва айбалағына пас, және гол. Және гол. Құрметті достар, Зураб Тевзадзе. Міне, қазір өте керемет соғылған гол, өте керемет комбинация. Өз кезегінде Бруно Мигель облыстардағы ауарайын осындай ашық болуы әзірге қуантады. Ал бұл жерде Палтабеков тағыда бас беру кезінде қателікке бой алдырды. Ал Лабанцев асықпайды, себебі ауадай қажет. Әзірге доппен Жетісу жігіттері Қайрат Нұрдәулетовке де негізінде жеңіс ауадай қажетті. Барлық турнирлерде 14 матчта қандай керемет соққы. 14 матчта тек бір ғана жеңіске жетті Қайрат Нұрдәулетов мырза. Бірақ голдар сериясын жалғастырғысы келеді. Қазір Матья Рома бұл соққыны жасаған.